жолдар өзен арнасын айналды аздаған жауын шашын мен күн райының жылынуы қарағанды облысында қызыл судан қиянаттың барын сезіндіруде әзірге бұл жергілікті учаскелер мен үйлерде орын алды шағымдардың саны оннан асады өткен жылы қатты су тасқыны болған оңтүстік шығыс қар еріп сырттан аққан су қалаға келіп құйылған болатын қыста билік қаланың осы бөлігінің айналасында айналма канал салды бірақ ол да жартып көмек етпеді весь дом в таком состоянии понимаете вот эти тряпки лежат эту воду я уже слила триста раз уже если не совру ковры все полностью мокрые мы ремонт делали я сюда заехала год назад мы ремонт сделали летом значит весь мой ремонт просто на смарку мұндай жағдайларда айтпай келген апат деп кінәні табиғатқа жаба салу жиі кездеседі ал светлана фесенс үйін су басқанына коммуналдық қызметтер кінәлі екеніне сенімді кәріз бар су бір уақытта Деретхананың жуынатын бөлме ваннадан төгілген кәріз жаңбыр суына қосылмаған болса да бұл жиі кездеседі печной насос и міне пеш тоғы тұр су басқан кезде тоқтан ажыратып үлгердім егер үлгермеген жағдайда тоққа түсіп жан тапсырар едім бұл ғана сүйдің сүйдің төбесіндегі кеңейту цистернасы толған ал қайнаған су төбеден ағып шамдарға құйылған бір жарым сағат бойы әйел барлық қызметтерге қоңырау шалып көмекке шақырған коммуналдық ұйым ауладан суды соруға көмектесті бірақ кәріз желілері штаттық режимде жұмыс істейді деп сендірді нет жұмыс істейтін кәріз нөсері жоқ бар бірақ жарамсыз күйде тиісінше барлығы кәріз құдықтарын ашып сол жерге су ағыза бастайды біздің құбырлар жер үсті суларын қабылдауға арналмаған бізде шаруашылық тұрмыстық кәріз бар қарағанды қаласында құбырлардың осы диаметрлері көлеміне сәйкес келмейтін бөлек кәріз қабылданды мұндай су басуды болдырмау үшін су арнасында құлыптау құрылғыларын орнатуға кеңес беріледі жалпы қарағандыда күрделі су тасқыны күтілуде зимой осы қыста қалада қар көп жауды наурызда және наурыздың басында да үлкен көлемде түсті синоптиктердің болжамы бойынша бір айлық норма түскен жауын шашын әлі де жаууы мүмкін 25 бесінші ақпаннан бастап ауданның бесінші мердігерлік ұйымдары су тасқынына қарсы іс шаралар шеңберінде арықтарды су өткізгіш құбырларды тазарту және кеңейту бойынша жұмыстар жүргізді әкімдіктер мен төтенше жағдайларда тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылды қаптар мен материалдар дайындалды аудан ұйымдары су басқан жағдайда арнайы техникамен көмектесуге дайын бірақ шенеуніктер су тасқыны бір уақытта көптеген жерлерде болуы мүмкін екенін есте сақтауды сұрайды бұл жайда күште, техникада жетіспеуі мүмкін сондықтан олар тұрғындардан жауапкершілікті сұрайды көршілермен келісіп қарды бірге тазалаңыз қоқыстарды тазартыңыз суды бұру үшін арықтар жасаңыз қазір су тасқынының басы ғана жандос бақытұлы данил заславский бесінші арна